Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Сіздермен бүгін мен, Флэш. Достар, бүгін бізде өте керемет видео. Достар, бүгінгі видеода мен сіздерге жаңадан шығатын инкубатор, жаңадан шығатын автомат, жаңа, яғни жаңа обновление жайлы айтатын боламын. Достар, бүгін сол жайлы қозғайтын боламыз. Видеоға бастамас бұрын сіздер міндетті түрде арнаға тіркеліп, лайктарыңызды басып кетіңіздер. Мен сіздерге сенемін. Ал видеоны көре беріңіздер. Кеттік! Downtown, we let it go. Sunset high and I'm body slow. Blood rush in the hazy glow. My hands to bones. Loose up, we break. Достар, бізде жаңадан өзіміздің арнада жаңартылу болды, яғни біз ава мен шапканы өзгерттік. Қалай, сіздерге ұнады деген ойдамын, оны комментарийға жазып кетіңіздер бәрін. Достар, енді тақырыпқа оралайық. Достар, ең бірінші болып шығатын ол, әрине, инкубатор. Инкубатор ол МП 40-қа шығады, яғни МП 40 керемет ближний автоматқа. Иә, достар, ол кәдімгі инкубаторға шығады. Яғни ол менің ойымша, ол жақсы М40 болады. Яғни ол мына суретін көріп тұрғандарыңыздай, тура осындай М40 болады. Достар, және де тағы да айтып кететін обновление ол, әрине, жаңадан қару шығады. Бұл өте керемет қару болайын деп тұр, достар, себебі бұның көмегі өте орасан зор. Бұны, яғни, бета версияда ойнайтындар уже ойнап көріп жатыр. Достар, бұл жаңадан қару жақында шығып қалады. Достар, о, әзірге осындай ақпараттар бар. Егер де тағы да ақпараттар келетін болса, мен сіздерге міндетті түрде бөлісетін боламын. Видеоны лайктарыңызды басып, міндетті түрде арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Мен сіздермен біргемін. Ал давайте, бәріңе. Ain't that. Where's my God? I just need some help, 'cause demons keep screaming inside my brain.